Қалтай Рыспаевтың балалығы соғыс кезеңіне тура келген. Әкеден ерте айырылып, жетімдіктің ащы дәмін татып өседі. Сондықтан да болар жастайымнан еңбекке араласып, ерте есейдім, дейді Қалтай қария. Бастан өткерген қиын сәттерді еске алса, бүгініне тәубе айтатын ақсақал, басты байлығымыз егемендігіміз деуден танбайды. Бес перзенттің әкесі, үш немере мен екі шөберенің атасы, ұрпағына осын айтудан да жалыққан емес. Әдемі қарды екен қан сияқтымыз, сол қалғымыз қадырлейді, қалғымыз сол бізді сыйлайды, оған бізді сыйлаймыз қалғымызды, елімізді, жерімізді. Енді біз қазақ қалғымыз, қазақ қалғымыз жасасын дейміз. Шымкент қаласындағы ардагерлер үйінде жыл сайын 4000 қария жолдамамен келеді. Олардың қатарында Ұлы Отан соғысы ардагерлері мен тыл еңбеккерлері де бар. Дене қыздырып жаттығу жасауға, ем қабылдап, денсаулығына күтім жасаймын десе де мүмкіндік мол. Оларға өзінің жасына қарай емдер беріледі. Ол айта кететін болсақ, мынау парафин, массаж, физиокабинеттер. Бүгінгі таңда оларға толық мүмкіншілік, міне өздеріңіз көріп өттіңіздер. Жаңағы кейінгі соңғы үлгідегі физиокабинеттер жасалынған. Орталықтан аңғарғанымыз, мұндағы барлық қарттар сыртқа кіріп шығуға өзгенің көмегіне жүгінбейді. Әлі тың. Мекеме ұжымы енді физио аппараттарды жаңартып алса, қажеттілігіміз толығар еді, дейді. Облыста мұндай ардагерлер үйінің тек екеуі екендігін ескерсек, мұқтаждықтың орнын толтыру кезек күттірмес мәселе. Себебі бүгін қария атанған оқыс азаматтар кезінде жастық жалынын елдің ертеңіне жұмсағандар. Жұлдыз Жасұзақ, Дильшат Адашев, Нар Ньюс.